қазақтары, что-то там құтырып кеттіндер ғой сендер, а? Не, өз-өздерінің не, сеніп кеттіндер ма соншама? Оңбағандар. Не зананау? Не зананау, а? Кішкене ойлану керек қой. А, құтырып. Не болды соншама? Бұл, лай, қысқаша айтқанда, смысловой нагрузка сондай болды ғой. А? Қазір, құрметті ағайындар. А, Сергей Миронов деген орыстардың депутаты, политигі, фракция «Справедливая Россия за правду» деген басшысы сол фракциян. Бізге қазақ, бізді қазақтарды, ойшын, бізге мән үйретіп атыр ғой. А? Қалай болу керек, не болу керек, Ресейге қандай заңдар, біздің заңдар вообще қатынаспайды. Біз Евразия істеп атыр. А? Сондай бір интервьюін қазір қарап жібереміз. Содан кейін ол сонда сол Миронов ана біздің 170-ші уголовный статья туралы айтып атыр. Мен содан кейін сізге сол статьяны оқып берем. Не статья екен? Содан кейін айтатын сөзім бар, міне осы туралы. Түсініп тұрым. Сіз қазір что-то непонятка болып тұрсыз. Не деп атыр деп. Қазір бәрін көріп, естіп, түсінесіз. Орыс тілінде болады, бірақ та біз қазақтар, конечно, біз орыс тілін, не только орыс тілін, бәл тілдерін білеміз, былай қарағанда. Ал давайте қарап жіберейік. Ассалаумағалейкум, құрметті ағайындар, сіздермен бірге Сула бол азмаз қазақша. Біз бастаймыз. Еще в сентябре прошлого года три страны, Узбекистан, Киргизия и Казахстан, приняли решение о том, что если граждане их страны будут принимать участие в специальной военной операции на стороне России, то их будет ждать уголовное преследование в своей стране. И в этой связи у нас вопрос. Мы же вообще члены одной организации. И если гражданин страны, которые входят в Евроазиатское экономическое сообщество, хочет помочь другой стране, входящей в это сообщество, почему этот человек будет преследоваться по уголовному законодательству в своей стране? И я думаю, что необходимо принимать решение межгосударственное, что именно если речь идет о защите интересов страны-участницы, то тогда, естественно, никакого уголовного преследования быть не может. Но это просто один из вопросов, чтобы вы понимали, что, несмотря на действительно хорошие, позитивные результаты в рамках нашей интеграции, конечно, есть очень такие серьезные вопросы, которые нужно ставить, и не бояться их ставить, и не стесняться их ставить. Мне бәрін естідіңіз, құрметті ағайындар. Біріншіден, міне осы туралы, және басқа жаңалықтар туралы біздің телеграм парақшамыздан нереальный общение печенье болып жатыр сөзді. Соған сіздерге қосылуға өтініш. Міне осы сілтемемен сол телеграм парақшамды таба аласыз. Азмаз деген сілтемесін видеоның астында да болады, және бірінші тіркілген комментарийда болады. Ал міне мына орыс Миронов 170-ші уголовный кодекстің Республика Қазақстанның статья туралы айтып атыр. Наемничество деген. Мен ол 3-ші және 4-ші пункт туралы. Мен қазір сол 3-ші мен 4-ші пунктті сіздерге оқып берем. Орыс тілінде. Так что кешірерсіз. Участие наемника в вооруженном конфликте, военных действиях или иных насильственных действиях, направленных на свержение или подрыв конституционного строя, либо нарушение территориальной целостности государства, наказывается лишением свободы на срок от 7 до 10 лет с конфискацией имущества или без такового. Четвертый пункт. Деяния, предусмотренные частью 3 настоящей статьи, повлекшие гибель людей или иные
тяжкие последствия. Наказывается лишением свободы на срок от 15 до 20 лет, либо пожизненное лишение свободы с лишением гражданства Республики Казахстан или без такового, с конфискацией имущества. Енді міне түсіндіріс қой, а, ағайындар. Өздеріңіз білсеңіз, білмесеңіз, қазір сіздерге айтып берем. Бізде бір азамат болған, Қазақстанның азаматы, Жасулан Дүйсенбин деген. Өз кезінде ана Украинаға барып, қазір сол Украинада Украинаның әскерінде соғысып жүр. Ол сонда сол жерде үйленіпті, балалары да бар. Сонда міне сол, міне осы 107-ші статья бойынша ол мінжаққа Қазақстанға келсе, оны сразу түрмеге отырғызушы еді. Түсініп тұрсыз, қанша жыл беруші еді, бәрін уже естідіңіз. Сонда мына Миронов қалай айтып отыр? Сендердің міне мына статьяларын солар қала берсін, бірақ та кішкентай не поправкалары болу керек дейді. Бізге, орыстарға, Ресейге ол келмеу керек. Бізде қазір ана СВО, Украинамен соғыс болып отыр, басқалармен соғыс болса, онда сіздердің азаматтарын бізге келіп соғысамыз десе, оларға істемеу керексіз деп отыр. Түсініп тұрсыз ба? А қандай? Әзербайжанға қазір соғыспен барса, бітті. Пожалуйста. Біз оларға поддержка беру керекпіз. Түрік еліне барса, бітті, біз оларға поддержка беру керекпіз. Сонда мен вообще түсінбей тұрмын. Нар қалай біздің ішкі сандарға вообще ақыларған қанша осы? Не істеп отыр? Сонда біздің сандарымызды өзгертейін деп отыр ана орыстар. Түсініп тұрсыз ба? Олар уже біз бұл уже біздің заңымыз болмайды. Бұл уже орыстардың заңы болып кетеді. Сондай жоспарлары. Естіп тұрсыз ба? Ағайындар. Тағы да бір нәрсені айтып жүрейін мен сіздерге. Мен бір YouTube парақшадан айтпайым қандайдан. Осындай нені естідім. Біздің ана миротворческий әскеріміз бар ғой. Сол как будто уже басшыларымыз уже договориться етіп, келісіп, біздің миротворческий нелеріміз полный распоряжение ана Путинға барады. Сонда оны ана Ресей мен Украинаның шекарасына қойып, ана Белградтағы біздің жігіттер миротворческий сөзде уже получается Ресейдің за Россию Украинаға қарсы шығайын деп отыр деп. Сондай хабар естідім. Білмеймін, рас па, рас емес па. Осы туралы сіз бірдеңке білсеңіз, естісеңіз, өтініш сізге. Комментарияға жазып жіберіңізші. Менің ойымша бұл осындай бұл рас болса, просто мынау кошмар ғой менің ойымша. Мынау не болып кеткен деген. Надеюсь, бұл фейк. Надеюсь, рас емес бұл. Бірақ сондай хабарды естідім. Менің ойымша, біз міне ана Ресейдің оңбаған ойын соғысына ешқашанда бармау керекпіз. Түсініп тұрсыз ба, ағайындар? Өз пікіріңізді осы туралы видеоның астына жазып жіберіңіз. Бүгінгі бағдарлама осымен аяқталды. Сіздермен бірге болған Сула, Азмас қазақша. Барлықтарыңызға сау саламат. Салам алейкум. Аривидерчи.